Ұлттық дәстүр, ұлттық сана, ұлтты ұйытқан ұлық мереке Наурыз мерейінен осындай ұғым жасасақ, ұпайымыз түгел. Бұл күнмен түн теңеліп, жан-жануар өсімдік атаулы серпілетін күн десек, адамзаттың да жаңаратын кезі. Ал мұны әз болмай, мәз болмайды деп білетін қазақ даналығының астарынан анық аңғаруға болады. Елбасы Наурызды жылдың басы деп қадап айтты. Сондықтан жыл басын жай науқаншылықпен атап өту өрелі жұртқа сын. Барша жаратылыс жаңаратын күнді жаңа тұрмысқа лайықтап, мәдени-философиялық тұрғыдан қарау заман талабы. Наурыз келді дегенше ырыс келді десейші. Осы ырыс ынтымағы жарасқан қазақ еліне тәуелсіздік таңымен қонды. 22 жыл 22 белес. Бірақ Наурызға сол белестердің бәрін демес тек бертін келе ұлттық дәстүр ретінде көңіл бөлдік. Десекте мұның өзі аздық етеді. Себебі кейбіреулер үшін ұлық мерекенің сенбі мен жексенбіден айырмасы жоқ. Демалыстың бірі деп жүр. Наурыз күні не істеу керек адам? Жылына бір рет камзол кию ол мейрам емес. Жылына бір рет жаңағы Наурыз көжесі ол мейрам емес. Ол бір жаңару, жаңағы адамның өзі бір соған қатысты бір тіршіліктің бір бағыты шығу керек сияқты да. Жыл өзгерді, бір жыл бітті, бұл жылы не бітірдік деп өзімізге сұрақ қояйық. Ал шын мәнінде қуанып шаттанатын кез осы Наурыз ғой. Менің ойымша әрбір мерекенің, ұлттық мейрамның артында белгілі бір датамен қатар белгілі бір философияда тұру керек сияқты да. Ұлттық мерекені ұлықтай білмесек, қадір қасиеті жоғалады. Өйткені Наурыз ұлттық идеяның өзегі. Бүкіл салт-дәстүр осы кемелденген кезде дәріптеледі. Қазақтың сондай салт-санасы мен әдет-ғұрыптары жайлы бірнеше материал жасаған қытайлық тілші Сяо Еке ұрпаққа аманат өнеге ұлттың жүрегімен бірге соғатын тұтас бір ағза екенін ұқты. Наурыз жылдың басы. Қытайда тұратын қазақтар да бұл мерекені барынша ұлттық салт-дәстүрді сақтап тойлайды. Мұнда да бар. Менің Астанада тұрғаныма 2 жыл толды. Қаланың абыройы күн сайын асқақтап келеді. 4 жылдан соң Экспо халықаралық көрмесі өткізілмек. Маған көркейіп, өркендеп келе жатқан елорда ұнайды. Сяуке сияқты тілші болмаса да, украиндық Владимир Скрипник қазақтың дәстүріне қанық. Себебі оның жұмысы ұлтаралық татулықпен сабақтас. Мерекені бөліп жармайтын Владимирдің пікірінше, қазақ шаңырағының астында тұратын өзге ұлт пен ұлыс өкілдерінің Наурызды шынайы өз мерекеміз деп білулері бірліктің жемісі. Наурыз это такой праздник, который пришёл к нам из глубины веков. Наурыз ғасырлардан ғасырға жалғасып келе жатқан мейрам. Қазақ бұл мерекені түрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің басын қосып, бірлігі жарасқан берекелі ел ретінде тойлайды. Бейбітшілік пен тұрақтылықты ту еткен Қазақстан халқы Наурыздан Наурызға жетіп, достық пен тыныштық мекен ретінде қарыстап емес, қарыштап дамудың даңғыл жолына түсті. Бізде ұлттық пиар ақсап тұр. Салдарынан құндылықтарымызды да, мерекелерімізді де мәртебе биігінен көрсете алмай, ұтылып қалатын тұсымыз бар. Қоғам болып атсалысып, осы кемшілікті заман талабына сай түзетсек, құба ұп. Ол үшін пәлсафалық астары бар, ұлттық идеяны тоғыстыратын пәрменді бағдарламаға жет. Алмат Абдраман, ұлттық арна.